Қаңтардың қара суығында Шымкент тұрғындары жылусыз қала жаздады. Газбен қамту мекемесі орталық жылу электр станциясына көгілдір отын жеткізуді доғару туралы шешім шығарған. Соңғысы газ тасымалдаушы компанияға қарыз көрінеді. Бақандай 1 миллиард 800 миллион теңге. Мәселеге жергілікті билік араласқан соң қарызды қайтаруға қосымша бір апта уақыт берілді. Осы аралықта берешектің бір бөлігі өтелмесе, жылу электр станциясына газ жеткізу тоқтатылады. Сәйкесінше шаһар жылусыз қалады. Қалалық әкімдіктегілер мәселенің ушығуына тұрғындардың да кінәсі бар деп отыр. Жылуға уақытылы төлемейтіндер көбейген. Енді тығырықтан шығу үшін арнайы жылжымалы кассалар жұмыс істейтін болады. Аудан әкімдіктеріне жылу тасымалдаушы мекеменің қызметкерлерін және мына бөлімге сонымен қатар құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне талап қойылды. Жаңадан мына түсініктеме жұмыстарын үймемей пәтер-пәтермен жүргізу туралы белсенді жұмыс атқарумыздың арқасында мүмкін 400 миллиондай ақшаны жаңағы жинайтын болсақ тұтынушылардан, онда шартыңызды осы шектеуді қазір кішкене шегеру мүмкін. Энергоорталық мекемесіне бірнеше рет ескертулер болды. Осыған байланысты жаңағы қысқартулар да болды. Бір аптаға рұқсат алынды 25 мың сағатына жаңағы газ беріп тұруға. Ары қарай ол ақша төленсе газ тоқтамайды.